Кентусик және Реф Бро. Достар, бүгін біз Кентусик және де Сәлеметсіздер ме, мен Кентусик және Реф Бро. Достар, бүгін біз Бед Варс, мен жанымда любимый менің Реф Прочигім бар. Достар, менде, қараңыздар, золотой неме бар ғой. Ойбай. Достар, мына қараңыз, золотая эмоция бар, қараңыздар, золотая эмоция. Бам парирам па па пам парирам, золотой эмоция. Достар, мына қараңыздар. Көрдіңіздер ма, достар? Мен через стеналар көре аламын. А, достар, а вот достар, мен баг тауып алдым. Достар. Офигеть. Достар, мен баг тауып алдым, блин. Достар, мен бұл туралы білмедім. Ну, офигеть, как мощно. Блин, достар, жын баг тауып алдым. Білмеймін, не үшін беріп жатқанын, обработка. О. Опа. Маған тағы беру керек. Опа. О, сундук берді, қазір лобби барып жатыр, может. Достар, бүгін Блин, повезло, повезло. Эй! Повезло, повезло. Так, маған керек. Бір секунд, достар. Достар, давайте қазір кейс ашайық. Кейс ашайық осы ойыннан кейін. У меня 64 железо бар дейсің ғой. Так, достар, бірінші броня. Ой, топор, конечно, база нәрселер. Так, ножницы. Меч. Я айта бер. Маған тығылу керек. Неге? Адам. Ақша жетпей жатыр. О! О, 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 о. Өлтір, өлтір оны, өлтір оны. Железный меч, давай, на, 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 давай, лупи, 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 железный меч. Давай, железный меч, давай, давай. Давай, дамажи, дамаг. Қайда? Ада хпас, ада хпас, ада хпас. В смысле? Бізде кровать сылап қалған ба, не? Достар, неге кровать сынды деп айтпайды? Риф Про минус. Қалай кровать? Мә, мен мына хп аз қалды, қараңыздар, достар, аз қалды мына хп. Ой. Достар, мына қараңыздар, хп аз қалды. Достар, қазір, может, кейс Кеттім. Жаш. А чё 20 хп тұр? Достар, давайте кейс ашайық. Магазин, давайте, давайте привилегия ашайық. Больше кентусик. Да. Полный предмет. А, x2 береді, типа. О! Білмеймін, не үшін вообще. Ну, давайте соңғы рет. Возрождение, вы что, издеваетесь? Маған пламенный меч керек, блин. Ну да ладно. Жарайды, достар, қазір біз келесі ойында келеміз. Достар, міне, қайтып оралдық, да. Біз, мен, короче, жаңа ұқпай қалдым қалай кровать сындырғанын. Ойлаған, типа, ой, қазір қайтадан сындырып тастаймын ғой деп. Да, кровать строить етіп қою керек, блин. Блин, достар, вообще просто түсінбей қалдым. Не болды? Неме? Достар. Мә, тым түсінбей қалғансың ғой, достар. Я, біз дым түсінбей қалдық қой. Блин. Просто жесть. Так, кроваттарды давай сразу көктерге нападать етейік. Давай, Мен давай. строить етіп бара жатырмын. Мен читерский строить етемін ғой. Офигеть, қой, офигеть. Блок әкеліп берші. Неме? О, достар, бір ачивка орындаппын. Золотой меч. Хорошо. Так, неме. А, использовать пять ключей. Та-та-та-та-та. Один клик. 15 ключи. Да ладно. Вообще керек емес нәрселер. Так что лутать етіп алайық. Ой, бізде не бар? Огненный шар бар. Достар, осы лайк, осы видео лайкта аямай басайықшы. Лайктың кнопкасын сындырып тастайықшы десеңші бірінші сөзбен. Е, сындырып, шағып тастайықшы. Мә, достар, менде көп болып Блокман Го туралы видеолар шықпады. Е, Сондықтан да королевский, жоқ, корольский лайктарыңызды басыңыздар. Мощный. Көрсетіңіздер бүкіл нелерін. Сіздер үшін осы видеоны видео түсіреміз. Сіздерге осы видеоны арнаймыз. Е, сіздер үшін ғой. Енді бұрында да видеоларды арнап жүргенбіз, конечно, но осы видеоны особенно арнаймыз. Е, сізде. О! Е, ножницы сатып алшы, ножницы. Ол не? Қайшы? Қазақ, блин. О, менде төртеу. Е, мен кеттім, бірдеңе прокачать етемін бізге. А, типа, достар, может, келесі жолы біз бүйтеміз. Қайшы ала алмаймын мен. Жетпей ма? Ой, ё. 10, 11. Жетеді керісінше. Мен өзіме қайшы Міне, сатып аламын. бар. Қайдасың? Қайда қайшы? Көріп тұрған жоқпын. Қайда қайшы? Қайда? Мен қазір өзіме де сатып Ала аламын. алмай жатырмын. Ала. Істемей қойшы, тоқта. Жоқ, сатып аламын, маған да Міне. керек қой. Міне, қара. Молодец, молодец. Маған да бірақ Міне. қайшы керек қой. Иә, көрдім. Мә, керек па? Жоқ, маған аламын, бере алмайсың негізінде. Неге? Шын айтамын, бере алмайсың. Мәш. Так. Мынаны неге көтеріп тастаған вообще? Достар, фантом деген не екенін білсеңіздер, айтыңыздар. Бірақ та мен жағында банкта болдым. Достар, может, орысша да видеолар түсіремін, да. Өтірік айтпасам, комментта болды, типа, орысша видео түсірші деген. Ну, кажется, типа, егер орысша да көргісі келетін шығар, иә? Мгм. Бро. Иә. Так что сондықтан да біз орысша да видео түсіреміз. Сондықтан да лайктарыңызды баса беріңіздер. Қазірден бастап орыстар или орысша жақсы, орысша видеоларды жақсы көретіндер. Мен әйтеуір орысша видеоны ұнатпаймын. О! Сен онда түспейтін де шығарсың. Так, көмектесші, Ұнатып. Көмектесші. Ну, блин, мен өлтіріп тастады. Көктерге нападать етейін деген, блин, мені қатып жатыр. А! Вот, кровать минус. А, минус кровать. Блин, минус кровать. Лучше ететіндер, мен сендер қорғаймын, короче. Ну, поджигающим. Мә, көктер қазір бізге нападать етуі мүмкін, мен оларға жаңа нападать еткенмін. Блин, зря, зря, зря. Достар, қараңыздар. Деревянный поджигающий меч. Жанып, Достар, жандыратын ағаш. Мен қыз өлем. Сол үшін мен не істеймін? А, Әрине, ана төбесіне қашам. Көл, көмектесір екен, бля. Боқтамасай. Блин, тиіспе біздікіне, на! Жоқ, мені өрте алмай, өрте алмайды деп ойлайсың ба? Не, қайда анау? Мә, молодец. Достар, менде қатып тұр қазір. Біз қандай едік? Достар, бізде менде қатып тұр, так что Бұны бұл видеода өтінемін, кешірім өтінемін, типа қатып тұрған кесірінен кәдімгідей ойнай алмай жатырмын. Е, біздікілер бүкіл өлді болды. Қабір тексеріп тұрайын. Көрдің бе, ешкім жоқ. Так что, достар, өтінемін, кешірім өтінемін, мені қатып жатыр. Көріп Қан тұрғандарыңыздай. жүр ғой мен. Қаншер. Қаяқтан жүр ғой? Қызыл қаншер. Қызылдар өлтіріп кетті ғой бізді. Жарайды, достар, қазір бір минут. Достар, біз қайталап ойнаймыз. Еще бізде қазір новый неме. Ойбай. Стена. Мен жаңа бірден көтеріп тастадым. А, вот. Маленькая, маленькая капельница деген көтер. А, бүкіл баса бер, короче. Тегінің басы ана 0 бакс деп тұрады, 0 доллар деп тұрады, соны бас. Короче, қай жерде ақша жинайды? А, вот мына жерде ақша жинайды. Так, так, достар, мына жерде бізде ақша жиналатын болады. Мен достар, кім еді аты? Сен кімге ойнайсың? Мен білмеймін әйтеуір. Һы? Мен әйтеуір білмеймін кімге ойнайтынымды. Кімге ойнайтынымды? Иә, мен өзім білмеймін кімге ойнайтынымды. А жоқ, мен білемін, айтпақшы, кім еді ана? Қолына щит жасайтын ба? Кім еді аты? Типа. Кім? Риф Бро ғой. Доктор Стрэндж. Вот, есіме түсті. Доктор Стрэндж. Мен жаққа келші. Так. Мен сені білмеймін қайда екеніңді. Мында, мына. Маленькая Көктің қасында көк. капельница. Көк Опа. тұрған жерінде өлтіріп тастаймын ба? Мен всё. Так, стена, украшение көтерейік. И Көк бак болып тұр. қанша тұрады? Как раз, а, жоқ, 210, мен 110. А, 100 теңге. Жоқ, жоқ, Ол мені жоқ. атып жатыр. Өлтіріп тастай. Так. Адам. Ой, қайт. А, ол заттар сатып алған ғой онда. Так, бірінші орында Гентил, Гентил бірдеңке, короче. Дверь за 400, да? Блин. Мен әзір әйтеуір, анау, короче, басында стена сындырып, стен көтеріп тастаған ғой, стена. Біз олай істеген жоқпыз ғой. Жоқ, біз оған қол жеткізуімізге болады, конечно же, но сен точно қол жетпейсің. Е? Сен әлі бірдеңке көтердің бе өзі? Мен ақша жинай тұрамын далада. Сен өзі бірдеңке көтердің бе үйінде? Көтерсе, әпес ұтыласың. Мен ұтуға Ана, тырысамын. Қарашы, кентөз. Да, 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 да. Қара. Мен ана көкті өлтірейінші. Мен сені көріп, мынау сенің базаң ба екен? Сенікі может, может сенікі емес. Может, сенікі, может, сенікі емес. Өзін өлтірші, че? А, сен бірсің. Әлі бір емессің бе? Иә, сен бірсің, мен нольмын. Жоқ, енді екеуміз доспыз ғой, сондықтан айтқанмын ғой, сен мен нольмын, сен бірсің. Может, солай? Қайтып көтеремін надо. Просто үстінен бассай. Может, ол сен бассаң. Достар, мен жақта бір нәрсе пайда болды. Өлтір ананы, өлтір ананы. Қайтып өлтіріп. Ұр просто қолмен неме. Ол да пистолет. Так, дверь, конечно же. Давай. Мен дверь сатып алдым. Все, охранник бар. 2000. О. Ақша керек емес вообще, өлтіру керек емес. Достар, мен қашан. Стена, все, стена Өлтіреді мені көтерді. ол. Мені қара, үстіге қара, мен тұрмын ғой, кентусик деп тұр ғой, ұқсай. Ха, үстіде кентусик деп тұр ғой. Мен көрмей жатырмын. Көресің? Оборудование. Вот как ты все взял. И мене посох какой-то. А, посох емес, мына Е, жай жоқ, ұратын мен нәрсе екен ғой. төртпін. Немені? Мені қара, мен мына жерде төрт деп тұр. Не мынау, не мынау? Мен төрттің қасынан шықтым. А, сен төртсің да. Мен білмеймін не істегенін, конечно. Ну, Сен енді нольсың ба не? тұрлан ба? Иә, мен нольмін. Қой, мен саған қарай бара жатырмын. У, все. А, сен ғой? Е, ашы. В смысле? Опа, еще Ашпа, ашпа, ашпа. Еще 1000 доллар. Так. 1100-ге средний капельница көтереміз. О, нормально. Мынау сенсің ба? Жанында тұр. Енді сен емессің не? Мынаны өлтір. Өлтір, өлтір. Менде балта бар. На! Құры бар. На, өлтіріп тастадым. Все, Е, все, все. мен шығамын. Мен Давид деп тастадым. Бірақ та толком ақша да берген жоқ. 100-ақ доллар берді. Какой-то аз ғана ақша берді. Что-то. Бізге, короче, маған, короче, көп ақша керек. Көтеру үшін. Бля, ана что за оружие? Ема, снайпер ма, неме? А! А! Ема. Мышку. Мен сені көрдім ғой. Шын ба? Е, өлтірмей ақ қояйықшы бір по идее. Уф, ема, рефпро. Ойын жазып едіңдер. А? Неме? Қайда? Так, достар, артыма қараймын. Сіздер дайынсыздар ма? Мен уже екінші этаждамын. И What the fuck? Мына жерде рифпро тұр негізі. Қара. Ұра аламын рифпроны, көрдіңіздер ма? Ұра аламын, бұл киімді алып аламын. А, стоп, кешір, мен сені өлтіріп тастадым. Білем қазір. Мен қайдан білемін сені өлтіретініңді? Ойлағанмын, сенің хпың көп деп. Так, плюс 200 доллар. Так, мен саған барайын. Ей, сен көтерсей, просто ана нәрселеріңді басасың. Мені қара. Мен бірінші тұрмын әзірге. Бір нәрселер жасап жатырмын. Аналар просто атысып жүр. Олар үйін салып жатқан жоқ, олар атысып жүр. Так что бізде неме, менде фора бар, бүкіл атысып жүргенде өзім үйім мықтылап тастаймын. Мен де мықтылатып жатырмын. Шын ба? Молодец, красавчик. Блин, неме болса ғой, аталатындай істесе ғой. 400 доллар. А, жоқ, мен, уф, блин, біреу, тағы біреу бірінші стадияны бітіріпті. Не, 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 это плохо. Блин, өзімше бірінші стадияны бітірдім деп, ең бірінші бітірдім деп қуансам, мына тағы біреу бірінші стадияны бітіріп тастады ғой. Бір ол мен. А, мен біреумен қосып кеттім ма деп ойлап қаласың ғой, ема. Сразу үстіге қарайсың ғой. Мен енді бір цифра шықса, біреумен қосып кеттім ма деп ойлап қала беремін қайта. Мынау зарядка көп жейді ғой. Все, мен кеттім үйіме. Маған жету керек. Қаштым, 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 қаштым. Менде прокачанный үй уже. Тат, тат, кім ұрып жатыр мені анда? Уф, қашып кеттім ғой әйтеуір. Мә, достар, бір уақытта мен уже рифпро деп ойлап қалдым, по идее. 8000, мә, достар, менде 11 000. Мен просто біраз далада жүрдім, менде уже он. Опа, мен озып кеттім біреу. Ах ты ж крыса, ах ты ж крыса, крыса, болсам, блин. Нина, Нина, все ма, все ма, все ма, все ма, все ма, все ма. Кел мына, кел мына. Украшение. Построено. Все, енді капельницаны Да, а, көтеріп. да, да. Капельница арқылы бүйтейік. Кеш, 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 Да. кеш, кеш. Мен әдейі істегенмін, Болды, чтобы болды. бірінші тұрып алу үшін. Е, көтеріл. Опа, достар, а, недостаточно дейін. Стоп, қанша тұрады мынау? 4950. Достар, мен 2000-ға уже потолок сатып ала аламын. Лестница бізде 3190. Мен қайтадан, достар, бірінші түрін көріп тұрсаңыздар, просто зверьмін ғой мен. Так, менде жету керек, өтірік айтпасам, 4000. Қанша тұрушы еді? Блин, достар. Достар, видеоны стопқа қойып, артқа басып, типа, қанша тұрғанын қарап, комментарийға жазыңыздар. Ал біз, мен артқа айта алмаймын, жалко. Так, и большая капельница 4950. Блин, вот жалко. Мен ойлағам 4100 деп. Реально 4100 деп ойлағам. Реально 4100 деп ойлағам. Сен қазақ. Все, достар, мен қайтадан келдім. Маған, Ау? маған қара. Қайдасың сен? Маған мен тура жүрші. Сонда мені табасың. Қойшы, мен үйімдемін. Үйіме бара жатырмын. Без айта, мен үйіме бара жатырмын. Жарайды. Мына мен дым істей алмайды ғой, мына палкам ше. Типа мен енді неме болған соң мен мықты, типа способностьім болу керек қой. Ақтыш, маған біреу ұрлыққа келе жатыр. Тупой. Қалай сонда автомат сатуға болады? Анда, короче, оборудование деп тұрады, соны сатып аласың. Короче, бүкіліне тыкать ете берсей, бүкіліне баса берсей просто. Плюс екі мың үш. Жоқ, маған 2500 теңге ақша емес, без обид. Астында, кажется, ештеңе көтере алмаймын, мен құлап түстім. Достар, қазір большая капельница сатып аламыз. Чтоб біздің тай... Ну, типа, неме ғой, дроппер, дроппер. Так, қайда кетті ол? Так, вот большая капельница. Сатып алдым. Плюс 24 дейсің ғой, нормально. Лестница керек емес. Вот украшение. Әке. Вот оборудование. На арзан сатып алайық. Ол не? О, киім. Е, маған кеш, мен неме кеш. Прикол көрсетемін. Жарайды. Достар, мынаны қараңыздар. Мынаны қараңыздар. Мынаны қараңыздар. Мен кіммін? Мен доктор Стрэнджмін. Заны мен жүр, үйім алдында бар ғой, келіп алды да адамдар. Қайсысын көрсетемін ғой? Төкесін. Все, кетіп қалды, кетіп қалды, қашып кетті. Кетті. Так, енді ұрлайық барып. Енді ақша алайық. Кеше маған он ақ қапы қосты. А вот, Аджан, сенсің ба мынау? Кетті. Иә, менмін мынау. Е, менмін. Жоқсың ба? Иә, дінде киім. Қойшы. Иә, дінде киім. Мана анау атып жатыр, анау атып жатыр деймін. Сені ұрып тұрғанды көріп тұрмын. Тұрмашы. Жарайды, болды. Блин, ана үстіде қарашы, үстіде ақшаны ұрлап алды, блин, тупой. О, Ана жүрші, апарып тасташы. өлтіріп тасташы, кеттікші, мен сенің артынан барамын. Қайсысы? Үстіде жүр. Сумен үстіге шықсаң. А, достар, қатып жатыр. Достар, мені қатып жатыр, иә. Притом мен бірінші тұрмын. А. Бұл бір щеголдармен бір серваға түсіп қалдым ба, ойнай алмайтындармен. Или повезло. Или просто ешкім үйін қол көтермейді. Ну, такое еще случается. Мынау сонда күшім жоқ. Дос, а? Жаңа болған біреу ұрлап жүрген. Достар, видеоны артқа қайтарып көре аласыздар. Біреу ұрлап жүрген анда ақша. Менің ақшаларымды. Достар, еще сіздерге тағы айтарым бар, маған біреу ұрып отыр. Оның аты Рифпро. Рифпро. Ой, сен ба, кешір. Мен басқа біреуді. А, Мен просто енді мықты болып кеттім да, просто отличаться етемін. Да. Е, бұнадан кейін мендегі не бар? Пожалуйста. Е, мен кетіп бара жатырмын без айт үйіме. Мен Мен өз... саған, е, Мені өлтірсе қазір менде 4900. Рифпро, кет бер, кет. Ой, Рифпро сенсің. Рифпро сенсің. Ашпа кетті. Кімсің сен, не құрыш бар? Құрышты. Мен сені өлтіріп тастадым да қоста. Қаратау. Кешір, мен сені өлтірейін деген ойым болған жоқ. Достар, менде 14 000. Достар, менде 6000, 14 000, 21 000. 21. Сен 600 ақ доллар берді сенен. Қой. Иә, 600 ақ доллар берді. Ә, бүкіл ақшаны да бермейді ғой енді, біразын ғана берді. Блин. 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 Лестница, лестница. Ода лестница карта сатылма, сатып алған жоқ ол. Короче, бар ғой Бәрі достар. қайсы сендер ойнап жатқан? Хера Тайгер. Сосын, достар, без обид, қазір мен біраз уақытқа отключаться еттім. Так, оп, оп, оп. А чё, а чё, а чё? Так, на не. Большой капельница, конечно. Восполнить. Чё, не хватает ресурсов? В смысле? 9000? Достар, лучше 9000 жинап. Сен бас. А жоқ, керек емес, достар, лучше сатып алайық. Лучше сатып алайық, лучше сатып алайық. Не хватает Да-да. денег, да? А жоқ. А вот теперь точно 3600 теңге тұрады. Достар, менде астыда ақша бар. Как раз мен оға дейін ешкім ұза алмайды. Мына жерде біреу күтіп тұр. Өлген өлімін. А ол қашып кетті. А ол қашып кетті. На, Все. қош, до конца. Так, у, 8. Плюс 8000 просто. Достар, как раз мен 9000-ға неме сатып ала аламын ғой. Мен қосылды. Хан сенде де айым. Сен қазақта дейсің. Кет бар. Оп, ақшам жетеді. Шын ба? Иә. Менде де. Достар, Менде 10 000. Не істеп жатыр? Білмеймін даже. Так, достар, мына жерде мен көтерейін. Опа, опа. О, достар, большая капельница. Плюс неше, плюс неше? А, плюс 26, да, нормально. Плюс what the fuck? Үйім жақсы болым. Құры. Ау? Хе, өтіп тастағансың ғой. Мен негізінде ешкімді ұрмай, ешкімнің ақшасын тартып алмай, ұрлықшы болмай, тек мынаны. Е, кім менің ақшамды тартып алды, айтшы, ойынның басында, а? Достар, бір естеріңізде болса, Рипро менің, білмеймін қанша, но анда жазылып тұрған Рипро украл ваши деньги. Е, біреу менің үйімде жоқ ғой, өтірік айтсам, е, жүрген жоқ па? Достар, если мен сіздермен бірге кездесіп қалсам, жазыңыздар бірінші. Я, мен сенің подписчигің деп. Потом барып бір күн сіздерге сене аламын. 3990. Чё за дорогущий стеналар, блин? Ай, Капитан Америка, пожалуйста, кетші. Ладно, мен достасып алғанмын ғой мен, өтірік айтсам. Сол болса. Так, достар. Достар, қазір қайтадан неме істейміз, көтереміз бүкілін. Достар, блин, мен үйде жүріп ақ просто неме бүкілін көтеріп жатырмын. Так. Да чё за дорогущие ақшалар? Е, мен кеттім, короче, біреудің ақша ұрлаймын. Надоел уже. Тек мен ұрламашы. Сенде ұрлайтын ақша бар деп ойлайсың ба? Не, мынадан ұрлаймын. Әйтеуір. Ақша жетеді маған кішкене. Ночная пантерадан ұрлаймын. Ой, черная пантерадан ұрлаймын. Ұрма мені. Ол өз. Кетуші, мен жаққа келші. Мощный нәрсе. Кешір, но мен ұрлауға кеттім. Ал жарайды, өзім біл. Сен қазақша дейсің де? Айтыңдаршы. Өзім асау. Так. Е, бұл кім? Сұлтан ғой, ема. Ой, кетті. Капитан Америка. Не, Сұлтан ғой сөйлеп отқан. Ай, Қырылып жатырмын. Ай? Блин, қазір үйлерін бұзады ғой. Е, кентурик. Иә, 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 айта бер. Адам, басқа адамдар. Жоқ, енді бұза алмайды, енді бұза алмайды. Уф, соға шүкір. Ема, мен черная пантераны аламын ғой деймін келесі ойында, блин. Әдемі екен черная пантера. Стоп, мен черная пантераның заттарын ала алмаймын ба? Не мынау? Бита бар екен. Зельясы бар екен какой-то. Бита ма, маған да бита берші. Так. О, ақша, бастысы. Менде де ақша бар. Қанша? Қанша, қанша? 2000. Нормально. 2000 теңге ұрлап. Менде, менде. Жоқ, 2000 аз, конечно. Повезло. Повезло, повезло. Блин, надо неге крыша отдельно. Опа, надо басқа нәрсе ғой, не? У тебя свои проблемы, да, значит? Так. Опа, на смысле? А, мына кіре. А. Блин, мен үйімде уже 10 000 бар екен. Достар, если ұқпай жатсаңыздар, міне, мына жерде шетте тұр. Ранг, ник, покет деп тұр негізінде, міне. Бүйтіп жасай алатын міне, вот. Мен жаққа. Сұлтан, пожалуйста, жарайды, бүгін видео түсірдік қой сенімен, енді тыныш отыршы, пожалуйста, Сұлтан. Иә. Видео түсірдік. О! Снайпер! Снайпер! А, все, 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 все. Так. Так. 6000, достар, ойланыңыздаршы. Снайпер түсірген ба? Жоқ, түсірген жоқпын. Ұрлап алдым. Шын ба? Ұрлап алдым, иә. Подписчиктерін көріп тұр мен. Ұрлап алдым. Е! Сенен емес қой, конечно, блин. А, ана жерде біреу жүр. А, жоқ, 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 жоқ. Өлтірмеш. Капитан Америка, Капитан Америка. Без обид, Капитан Америка, но ты умрешь. Капитан Америка ол мощный, ол сен өртеп Чего, жібереді. Капитан Америка? Өл давай, Капитан Ой, Америка. бағана мені өртеп жіберген. Өл давай, өл давай, өл давай, өл, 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 өл. Не істеймін? Стоп, что? А, емес екен ғой. Так, қашып кету керек, қашып кету керек. А, қашып кету керек, қашып кету. А, біреу екінші стадияны бітіріпті. Біреу жаңа екінші стадияны бітіріп. Сен әлі бірінші стадияны да бітірген жоқсың ғой, давай, блин. Бітір хотя бы бірінші стадияны. Все, достар, мен кеттім. Өз бөлмеме. Менде қазір, менде анда 20 000 жатыр, ойлашы. Ұрлай кетсе қазір 10 000 ұрлайды. Менде пистолетім бар. Ұрласа 10 000 ұрлайды, ема. Жо, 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 болмайды, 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 давай, давай, давай. Ешкімге ұрлатпау керек. 30 000 бар, офигеть. Уху. Қыпың қанша? Толып тұр, 190. 30 000, менде 48 000. А, менде жете ме екен бүкіл ойынға бітіруге? Тайкон бітіруге 48 мың жетеді деп ойлайсың ба? Білмеймін. Офигеть, 48. Мен бағанада просто жүрдім далада ше, но жетпейтін шығар, өйткені оп оңай жинадым ғой. Так, стена. Так, мынаны. Чё, 60 000 тұрады, ойлашы. Потолок, телепорт. Что за телепорт? О, мен бір жерге лақтырып жіберді. Офигеть, мен қайдамын? А, блин, мен слишком ерте аштым ғой. А, жоқ, нормально. Мында, ема, мында. Офигеть, қанша? 1500, вы издеваетесь? Жоқ, 1500, жарайды, 1500. Бір телепорт аштым, ема. Достар, мен телепорт аштым, видели? 1500, блин, слишком аз ғой 1500 деген. Ау. Капитан Америка, Спайдермен неме дейді? Мен 7000 бар базамда. Так, базада маған 10 000 дейді. Базада 10 000 бар, өзімде 40 000 бар. Маған кішкене жақсын берші. Онда сенде телепорт жоқ қой, мен үстінде жүрмін. Қандай? Все, 50 000. Достар, кеттік обратно телепортқа. Блин, мощный ғой, ема. Сен менің видеомды көр потом. Жарайды. Просто все, енді андағы 10 мыңды алып аламын. Просто все, достар, мына қараңыздар, мен мына жерде уже отображаться етіп бастадым. Типа, мына, короче, бір сөзбен айтқанда, қазір біз ұтамыз. Бір сөзбен айтқанда, қазір біз ұтамыз. Бірінші орынды мен алдым. Без обид, бүкілдерін ұтыласыңдар. Маған көмектесіңдерші. Білмеймін, мен таппай қалдым. Е, мен таппай қалдым. Қайда? А, жоқ, мен самый астында екенмін ғой, мен немеден таппай қалдым дедім, сөйледім ғой. Ешкімде әзірге. Папам, 69 мың. Все, менде 69 мың. Даже қарашы, ешкім екінші орынды да алмаған ғой, ойлашы. Мен өзіме тағы да ақша тартып алдым. Просто это победа. Есть. Легчайшая себе победа. Ал ақша. Все, а, мен телепортқа кіріп кетпесем болды өзі. Есташ. Доктор. Победа! О, достар, көрдіңіздер ма? Достар, бұл победа просто лайкқа обязан ғой, достар. Ойлаңыздар, бірінші орын. Так, Рифпро төртінші орын алыпты. Рифпро, молодец, төртінші орын. Поздравляю. Достар, бірінші орын. Білмеймін, мен айта бергім келеді, айта бергім келеді, айта бергім келеді. Достар, мында қарай, қарай деген бола ма? Қарауға бола ма екен? Жоқ, қарауға болмайды екен, жалко, жалко, жалко. А, жоқ, иә. Жарайды, достар, осымен видеоны аяқтайық. Рипро екеуміз бүгін күшті ойнадық. Достар, даже баг тауып алдық. Еще Херо Тайконда бірінші орын алдым. Баг тауып алдық. Жынды болды, иә, бүгінгі ойын. Иә. Достар, мен осы Кентужикпен ойнама, мен Кентужиктің подписчигім болғанына өте қуаныштымын. Ух, достар, ема, бүгін просто кайф болды бар ғой. Ух, жарайды, сіздермен болған мен, Кентусик, және де Рим Про! Сау сәлемет болыңыздар. Пока-пока. Давайте.